Ассаламу алейкум, көрсетуіміздің қадірлі ықыласпентілері. Ассаламу алейкум, азиз замалласлар. Азизлер, сіздер менен 2020 жаңа жылдың дәслепкі күнлерінде дидар көрісіп отырғанымыздан қуаншылымыз. Басанған жаңа жыл, жаңа күн, құтлы мүбәрек болсын. Үлкемізге кіріп келген жаңа жыл әр бірімізге амалық, елімізге тынышлық. Дастырханымызға мол ырысқы несебесіменен келген болсын. Күйліңізге қандай жақсы ниетлерді түйген болсаңыз, әлбетте олардың бәршесі орылансын деген ең жақсы тілектеріміз жетегінде көрсетуімізді нәзеріңізге ұсынбақшымыз. Мархамат, тамаша едің. Наргиза, білесіз, біздің бабаларымыз ұлы данышпанлар, ойшылар болған Мырза Ұлықбек, Мұхаммед Аль-Хорезми, Абу Райхан Бируни сияқты бабаларымыздың атлары дүния жүзіне белгілі. Жер шарының кішкене көрінісі, яғни глобусты ұлы бабамыз Абу Райхан Бируни ойлап тапқан болса, математиканың атасы ол да біздің бабамыз Мұхаммед Аль-Хорезми есепланады. Дұрыс айтасыз. Соңғы жылдары мемлекетімізде математика пәнін рауажландыруға сондай ақ мектептерде математика пәнін тереңнен үйретуге үлкен ахмет қаратылған. Бақберген, бұл математика пәні хақында бекарға сөзді басламадық. Өткен жылы Сиямо 2019 математика пән олимпиадасында жеңімпаз болған сол бронза медалының иесі пайтақтымыздағы 15-ші салы ұлыма орта білім беру мектебінің оқушысы Руслан Абдіазизов, һәм оның ұстазы Шарипа Бөрібаевалар студиямызда бүгін мейманда. Ассаламу алейкум, көрсетуімізге қош келіпсіз. Руслан, нешінші класта оқып отырсыз? Үшінші класта оқып отырмын. Жұда жақсы. Олимпиада қиын болмады ма? Жоқ, қиын болмады. Ол жерде ұмтықан тапсырып отырсыз. Ол жерде ұстазыңыз жоқ қазыңызда. Үйге тапсырмаларға жәрдем беретін ата-анаңыз жоқ. Сол уақытта сіз өзіңізді қалай тұттыңыз? Мен үйреткерлерін есіме түсірдім. Есептерді шешуге әрекет еттім. Мен үйреткерлерін ядыма түсірдім. Шарип апа, бұл олимпиада, яғни Сиямо олимпиадасы хақында өзіңіз толығырақ түсіндіріп өтсеңіз, қандай болды, қандай басқышыларына барат болды? Бұл Сиямо 2019 олимпиадасы Азия көлемінде мектеп жасындағы балалар үшін бірінші мәрте біздің мемлекетімізде өткеріліп атырыпты. Бұл октябрь айында болды. Біздер дәслепкі уақытлар бұндай пәнлердің математика пәніне бастауыш класслардан қатынастыру деген болмайтын еді. Осы олимпиаданың болып өте толығын естіп, мен оқушыларымның математика пәніне қызығатын оқушыларымды осы олимпиадаға қатынастыруды мақсат етіп қойдым. Ам класымнан 4 оқушыны осы олимпиадаға қатынастырдым. Содан 3 оқушым сертификат иесі болды, ал бір оқушым Абдіазиз Бұрсылан бронза медалын жеңіп алды. Жұда жақсы. Біздің білуімізше, бұл олимпиаданың Қарақалпақстан республикалық басқышы. Мына қатынасып, қазір Руслан жеңімпаз болып отырды. Енді бұл келесі басқышылары да бар. Ауа, бұның енді келесі басқышылары бар. Январ айының ақыры, февраль айының басыларында. Бұның кейінгі басқышылары Австралия мемлекетінде болып өтеді. Шарип апа, бүгін міне шәкіртіңіздің жетіскерлігін көріп, біргелікте қуанбақтамыз. Әлбетте, бұл сіздің машақатлы мінетіңіздің табысты жемісі десек те арзиды. Енді олимпиаданың кейінгі басқышына жолламаны қолға кірттіңіз, тайырлықлар қалай болып атыпты? Дұрыс айтасыз, әр бір ұстаз шәкіртінің азған тайда болса бір жетіскерлігін көрсе, қуанышқа бөленеді. Менде мына шәкіртім Русланның жетіскерлігін көріп, содан қуанып отырман, өзімнің мінетлерімнің жемісілерін осы оқушыларымда көріп отырман. Бұдан басқа да жаңағы үш оқушым сертификат иесі болды деп отырман. Әне бұл оқушыларым ендігі олимпиада болса, біздер де медал алуға әрекет етеміз деп, оларда сол математика пәнінен дөңгерекке қалусыз қатынап отырыпты. Шарип апа, бұл олимпиаданың мақсаты не? Бұл олимпиаданың мақсаты келешекте мына өсіп кетірген жастарды математика пәніне деген қызығушылығын арттыру. Мына математика пәнін барлық пәнлердің атасы дейді ғой. Осы математика пәніне балаларды, жастарды қызықтыру деп ойлаймын. Өзі бастауыш класс мұғалімінің жұмысы басқа мұғалімге салыстырғанда да сәл қиынлау, себебі бақшадан шығып, бала мектепке келіп, енді ғана әріп үйренеді, есапларды қосуды, санларды қосуды алуды үйренеді. Осы шәкіртлеріңізді, мәселен, біз білеміз, сіз сол ұзақ жылдардан бері бастауыш класс мұғалімі екенсіз, шәкіртлеріңізді көрген уақытыңызда, мәселен, келеді, бала еш нәрсені білмейді, көп нәрсені үйреніп шығып кеткен уақытта көңілінізден нелер өтеді, мәселен? Енді әрбір мұғалім, әсіресе мына бізлер бастауыш класс мұғалімдері
бірінші классқа оқушыларды қабылдап алғанда, мына бұлар бір ақ қағаз бетіндей болып келеді. Әрпілер жазамыз, санлар жазып үйренеміз. Әне осы оқушыларымыз әрпілерді қосып оқығанда, санларға санларды қосып есаплағанда, осылардың бір 4-ші классты біткергендегі оқушыларымыздың, мысалы үшін, айрықша бағаларға үлгергерлерін көріп, жоғары классыларда да осы оқушыларымыздың жақсы нәтижелерге еріскенін көрсек, біздер бастауыш класс мұғалімдерде қуанып отырамыз. Шарип апа, міне бұл математика олимпиадасына 4 оқушыңыз қатынасып, жақсы нәтижені қолға кіріпті. Бұндан басқа да оқушыларыңыздың қандай табыслары, жетістіктері мен мақтан аласыз? Бұндан да басқа класымда оқушыларым әрқилы дөңгелектерге қатынайды. Мектептен тысқары мына қаламыздағы 22-ші салы музыка мектебіндегі шүлкеместірген айқұлақ аяқ ойын дөңгелегіне қатынасады. Осы дөңгелек дөңгелек қатынасушылары менен біргелікте халықаралық Шығыс Розасы фестивалына қатынасып, содан гран-при ұтып келді. Кейін декабрь айында өткерілген Ташкентте осындай фольклорлық аяқ ойын несінде гран-при жеңімпазы болып келді. Осы оқушыларымның жетістіктерін де көріп, әрбір оқушының жетістігі ұстаз үшін бір қуаныш болып есептеледі деп ойлаймын. Бұдан басқа жағы спорттың әртүрлі дөңгелектеріне қатынайды. Мадриева Жасмина деген қызым көркем гимнастикаға қатынайды. Сентябрьде өткерілген, Ташкент қаласында өткерілген жарыста Өзбекстан чемпионы болып келді. Шарип апа, міне келешегіміздің иелері болған жасларға өзіңіздің бар білімдеріңізді беріп, оларды оқытып, келешекке тайырлап келатырсыз. Міне осындай машақатлы, бірақ мақтанышлы кәсібіңіз бар. Әлбетте, бұл кәсібіңізде сізге табыстар һәм келешектегі жұмысларыңызда күш қайрат тілейміз. Рахмет. Еліміз келешегі болған жасларға білім беруден еш уақытта шаршамаң дейміз. Рахмет. Руслан, сізге болса алдағы өткерілетін сол халықаралық басқышында олимпиаданың үміт тілейміз. Еліміз байрағын жоғарыларға көтеріп, халқымыздың, ата-анаңыздың һәм де ұстаздарыңыздың сенімін ақлап келесіз деген үміттеміз. Қадірлі телетамашагөйлер, көрсетуіміз дауым етеді. ПАЛ бойынша ілми зерттеу жұмыслары нәтижесіне қарағанда ПАЛдың құрамында 75% миуе шіресі бар екенлігі анықланған. Қалған бөлігінде болса, су, белоклар, архейлі қош иісілі бірікпелер бар. Соның ұшында ПАЛ инсан саламатлығы үшін жүді пайдалы. Елімізде 7 ғазиненің бірі саналған ПАЛ харешілігі тарауын рауажландыру бойынша бір қанша үлкен жұмыслар әмелге асырылмақта. Ауыл қожалғы тарауының текарғы бір түрін құрайтығын бұл тарау өндірісте тек қана ПАЛ жеткеріп беру емес, ал басқа да қожалықлар үшін зәріш шикізат жеткеріп беруші үлкен бір ахметкеге тарау саналады. ПАЛ харешілігімен шұғылданушы қожалықларды қолдау-қуаттау мақсатында елімізде әр жылы ПАЛ байрамы һәм де ПАЛ өнімдері ярмаркасы өткеріледі. Жақында Ташкент қаласында өткерілген бұл байрамда республикамыздан бір қанша ПАЛ жетістіруші қанегелер қатынасып, әрқилы номинациялар жеңіп алды. Бүгін студиямызда осы байрамның қатынасушылары Шәрібай Қалбаев һәм Айгүл Қосбергеновалар мейманда. Ассалауму алейкум, қош келдіңіз. Айгүл апа, хабарымыз бар, сіз бұл байрамда жылдың ең жақсы ПАЛ жетістіруші хаял номинациясын жеңіп алдыңыз. Көпшілікке қызық, жеке өзімізге де қызық, сіз хаял адамсыз. Бұл ПАЛ жетістіру, бұл аңсатлық пенен болатын нәрсе емес. Әйел адам үшін бұл тарау ауырлық етпей ме? Бұл ауырлық етпейді, әрбір уақыттан өмірлік жолдасын, аймақта қасында, жәрдем береді, білмеген заттарымды үйретеді, ойласып, кеңесіп, екеуміз балаларымызбен атқарып жатырмыз осы уазипамызды. Демек, әйел адамға қиыншылық етпейді, егер де қасында жақсы жәрдем беретұғын бірге жанашырлары болса. Жоғарыда айтып өткен таңдауға нешінші мәрте қатынасуыңыз? 2017 жылы Ташкент қаласында бірінші мәрте Өзбекстан бойынша ПАЛ байрамы һәм ПАЛ ярмаркасы өткізілді. Сонан бері 3 жыл қатарынан барып келатырмын. 2019 жылы 1 декабрьден 10 декабрь аралығында Ташкент қаласына ярмаркаға қатынастық. Қарабақстан бойынша көпшілік райондардан жиналған ПАЛ әрешілер 20-дан зият адам бардық, һәм жақсы көрсеткішлерге ерістік. Апарған Қарабақстанның ПАЛ өнімдерін таныстырдық. Ташкент халқына мына қызыл мия деп айтады екен, біздің боянымыз сонда жақсы ұнады. Апарған ПАЛдың бәрі дерлік сөйеді сауда ярмаркасында сатылды. Шәрібай аға, сіздің қожалығыңыз қанша уақыттан берлі осы тарауменен шұғылданып келеді?
Бұл енді менің қанат ішіме бастағаныма әзір 40 жыл болып қалды. Жеке кәсіпкермен болып бастадым. Кейін 2016 жылдан бері әзір фермер қожалыққа өттік. Қожалық бар ағзаларымыз бірін осы қанатдың жұмысына апарып жатырмыз. Тикарынан бізде енді бояның, ямада жантақтың, шімішкенің палы деп айтамыз. Бірақ осы мүлкердің көлінде енді тайын пал емес, ол жерде құрамында қанты бар, сусын болады. Шербет, соны әкеп, бұны палды паларды ұяға кегесін үстілейді. Паларылар бұл тынымсыз, дерлік сол өздерінің пайда баған уақытынан қартайып таман бағанға дейін жұмыс берін бәнт болады. Палды қайта үстілей, ұяның ішілерін су ұту, оның ішінде балларын азықландыру, анасын азықландыру, бәрі сол үш жәрелердің жұмысы. Паладының тикарғы бұл палы өрімінен басқа ең бірінші келтіретін пайдасы табиатты шаңландыру. Өсімдіктер дүниесінің да жақсы болуына тәсірін тигізеді. Ауа әлбетті, енді қайсы өсімдік болғанына қадем нәрсе шаңланса, бұлардың зүрәділігі артады. Һәм біздің пақтамыз, бақшылығымыз, яғни басқа өнімдердің бәріне паларды қойса, сондай зүрәділікке үлес қосатын жақсы. Сіздер көбірек қайсы өсімдіктерден алатын едіңіз? Біздің енді тикарына Қарақалпақстанда ең бірінші шеңгел деп айтамыз, бәрінің гүлдері шеңгел жақсы гүлдейді. Оның үзінен боян тайын тұрады, бірінен соң бірі үзбез гүлдейді біздері. Боян тайын болғанда уақытта жантақтың гүлін аламыз, одан бір ярым ай, екі айға шамалы гүл ашып тұрады. Оның кейін пақтаға, тұқым жоңышқа болса, сонда көп гектарлап егілген жерге қоямыз. Өзі біздің табиатымызда пал өнімлерін жетістіру үшін шариаттың өзі, табиатымыздың өзінде жеткілікті. Паларды бір жерге көбейтіп қойсаң, бұның пал жинау дәуірі созылып кетіп, оқта зүрәт аз болып қалады да, соның үшін паладені жердің шариатына қарап, егінің түрлерінің түріне қарап, апарып қойған мақұл, тез толады, әм шаңлануға да жақсы жәрдемі тиеді. Әм көбінен көп біздер енді әдені көшіріп жүреміз. Біздер басқа да көпшілік жерлерден сондай, себебі бір жерден барлық өсімдік табу қиындауда. Өзі көшіріп жүріп жинаймыз. Айгүл апа, мәселен, бүгінгі күнде хабарыңыз бар, өзіңіздің біз көп естіп қаламыз. Әрқилі қолдан ісілейді екен, я болмаса палға шекер қосады екен деген гәплерді естіеміз. Бұл гәплерге сіздің пікіріңіз қандай? Халқымыз бізден былтыр сұранды. Енді біз ұсақтан шеген бұл затты көрген жоқ едік, қазір көріп жатырмыз мінекей. Енді сіздер бір ярмаркада сатып болып кетіп қаласыз ба, ертеңгі күні қаяқтан сіздерді табамыз деген сұрауларды бергеннен кейін көп жасыл көн апалар, ағалар ылтымас қылды. Сіздер ұмқаныңыз болса базардан орнын алып, қалың орнын ұста дегеннен кейін халықтың талабын қанатландырайық, халықтың сеніміне кірейік деп біз базардан орнын алып, ұятларымызды сыбыр орнында сатып, халқымызбен танысып, міне Ташкент қаласына алып келген кітапларымыз бар мінекей. Сол кітапларымызды серокопиялап халқымызға бейпұл беріп, түсінік бердік қолымыздан келгенінше. Пал өнімдерінің адам денсаулығына пайдалы екенін ауырмастан бұрын алуды мәслихат бердік. Мысалы, прополис деп айтамыз, прополис деген затымыз біздің қарақалпақ тілімізде халларияның кілейі деп айтылады. Бұл мысалы бұрынғы демалу жолдарына аязларға пайдалы. Мысалы, бірінші иммунитет көтереді деп кітаптың ішінде көрсетіліп қойды. Бұл тикардында тасдиқланған затлар, мына кітаптағы тасдиқланған затлар. Соларды біз халыққа түсіндірдік, мына бір жыл давамында анық айта аламын. Халық сенді көрді, нәтижесін көрді. Демек, палды да тек қана саламат жасау үшін пайдаланса, жүдай жақсы болады. Мақсатқа мақұл болады деп есептейміз. Қолдан соғылған пал өнімлерін адамдар үйлерді аралап сатып жүрді, басқа жақтарға, базарларда да сатып отырды. Енді оларды біздер айыптай алмаймыз. Себебі халық өзінің түсінігіменен алады да, озады да, мұйықты. Оның дәмінен, түрінен айыруға болады әлбетте. Сонда, мәселен, парқа қандай болады? Пал өнімлерімізді жеткізгенімізде, пал өніміздің алған уақытта сұйықалды алынады. Уақыт өтуіменен пақта өнімінен семішкеден алған уақытымызда олар кристалл дәуірге жыл болмай тұрып кристаллға өтуге әрекет етеді. Май айында алынған алма ерік биоағаштардан алған мұйықла балаларымыз тез қатпайды. Жантақтан алғанымыздан бір жыл дәуірінен өткеннен кейін қатып басылайды, соңынан айыруға болады. Әм исінен, әм дәмінен айыруға болады. Айгүл апа, демек бұл бал өніміміз сіз қолдан қатырмағансыз, сіздер бұны бұл өзі уақыттың өтуімен ұсы қалыпке келеді. Солай түсінсек болады. Қанша уақытта ұсы формаға келеді бұл? Мысалы, мен сіздерге әкеп отырған балымыз 5 жылық бал.
5 жылдан бері сақланып тұрды да. Бұны сақлаудың да өзіне жараса бір сырлары, өзінің жол жобасы болса керек. Әлбетте, бұны ләжі болғанша сырлы тұсларда сақлауымыз керек, да, ебімізді басқа бір қаушық тұсларда сақлауға болмайды. Енді бұл 5 жыл дауамында тұрғаннан кейін оның құрамында өзгеріс, ямаса бір сапасына өзгеріс болмай ма? Балды еш уақытта ашымайды, өзгермейді. Бұның сыпаты жылдан жылға, мысалы, тұрған заты жақсы ыдыс болса, сырлы ыдыс болса, еш уақытта оның өзгермейді. Мысалға мына балымыз биылғы балды. Бұл сұйық қалда тұрыпты еле. Жантақ гүлінен алынған. Бұны бұлар астын өзі қатып, қоюласып, кетіртті. Пал қарешілігінің бір өзіне жараса бір машақатлы тәрбиеде сонда олар азғана уақыт жасап, және қайтадан тазадан пал харрелерді сатып алуға тура келеді. Дұрыс емес пе? Харренің жасау дәуірі 35 күн 45 күн. Енді бұның көбеу үшін бәхәрді жақсы азық беріп, уақытында дәрі дармақларын, витаминлерін сүріпқа қосып берсек, тез рауажландырып аламыз. Аналық харренің уазипасы тұқымды қою, жұмысшы харрелер ішіндегі сүтлерін беріп, азықларын беріп, оларды рауажландыру. Олардың харре болып жетілісуі үшін 21 күн. Біз мына шөжелер шыққанда 21 күн дауамында шығады екен да, ана харрелеріміз сағлан болса, ішіндегі балаларым сағлан болады екен. Шәрбай аға, Айгүл апа, міне осындай өзі кішкене, бірақ қызметі үлкен, минеті ауыр болған, міне осындай пал харрешілігі қожалығын шөлкеместіріп, халқымызды сапалы пал өнімлеріменен тәмелеп келатырсыз. Міне осындай машақатлы жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Уақыт тауып студиямызға мейман болғаныңыз үшін мінәдаршылық білдіреміз. Әмде бұл машақатлы, бірақ игілікті жұмыстарда шаршамаң дейміз. Сау бол. Телетамаша көйлер көрсетуіміз дауым етеді. Тан алуымыз керек 2019 жылда. Тарихқа айланған басқа жылдар сияқты халқымыз тұрмысында әр бір заманласымыздың өмірінде жақсы жаңалықлар, үлкен табыстылар мені із қалдырды. Мемлекетімізде қайсы тарауды алып қарасақ та, алып барылып атырған реформалардың ұнамлы нәтижелеріне куә боламыз. Тарихқа айланған 2019 жылда республикамыз халқы тұрмысында үлкен жаңалықлар жүз берді. Сол қатары Өзбекстан көркемөнер академиясы Қарақалпақстан бөлімі жәмәті де жыл басында түзілген ережелер тикарында жұмыс алып барып, суретлеу өнері пұдайылары есапланған художниклерімізде бір қанша жетіскерліктерді қолға кіртті. Өзбекстан художниклері дөрітушілік ауқамы тарапынан жыл жұмағына бағышланып өткерілген топ арт 2019 есап беру бағдарламасында Өзбекстан көркемөнер академиясының Қарақалпақстан бөлімі жылдың ең жақсы бөлімі номинациясын жеңіп алды. Біз осы мұнасебетпен студиямызға Өзбекстан көркемөнер академиясы Қарақалпақстан бөлімінің басшылығы Ұлбосын Өтегенова һәм осы бөлімнің бас ілми хаткері Ахмет Қожамбергеновлерді мұрат еткенбіз. Ассаламу алейкум. Студиямызға қош келіпсіз. Ең дәстүрлеп сіздерді жаңа жылменен, қала берді табысыңызбенен құттықтаймыз. Бұл табыс әлбетте сіздің жәмәтіңіз үшін бір қуанышлы келген болса керек. Әлбетте, біз осы Қарақалпақстандық художниклер жәмәті бәршеміз жыл дауамында істеген міндеттеріміздің нәтижесі ретінде осындай қуанышлы хабарды есту біздер үшін үлкен бір абырой болып табылады. Әлбетте, қандай да бір жыл жұмағы болады деген уақытта бұл бөлімнің қайсыдыр бір номинацияны жеңіп алатынын анық еді. Себебі жыл дауамында біз көріп бардық, Өзбекстан көркемөнер академиясының Қарақалпақстан республикалық бөлімі бұл жыл дауамында белсенді болды. Халықаралық көргізбелерге қатынасты. Қайсыдыр номинацияда жеңімпаз болатыныңызды ойлаған болсаңыз керек. Әлбетте, әйне осы құбылысқа, осы жағдайға біз әрекет еткенбіз. Себебі Қарақалпақстандық художниклеріміздің бәршесі жыл дауамында міне тісіледі, жүді көп жұмыслар алып барылды. Бұрын болмаған жұмысларды да осы әйне 2019 жылы алып баруымыз, қандай да бір басламаларға қосылғанымыз бізлерді қуантырады. Әмде осы жыл дауамындағы істеген жұмысларымыздың нәтижесін әлбетте, республика көрімінде көріп шығылады, әнде осындай бір ұнамлы табысыларға ерсетті деп ойлаған едік. Бүткіл жәмәт үшін, бүткіл Қарақалпақстандық художниклер үшін берілген үлкен баға. Әлбетте, жылдың ең жақсы бөлімі номинациясында жеңімпаз болудың да өз алдына мінетлер болса керек. Өйткені сол сонша уәлаяттың арасында Қарақалпақстан бөлімінің атының аталының өзі де үлкен мақтаныш. Солай емес пе? Әлбетте, біз қазіргі уақытта жүрек қуанып отырмыз. Бұл бүткіл республика бойынша өткерілген бәрше акциялардың, бәрше басламалардың, бәрше біз үшін істеп шығылған бәрше ережелердің әмесіне қатынасқанымыз, әмде бізлердің есабатларымыздың
нәтижелерін көріп шыққан халда жыл дауамындағы бәрші жұмысларымыздың толық бір бағасы көрсетілді бұл жерде. Хәнде біздің Өзбекстан художниклер дөретушілік ауқамы Қарақалпақстан бөлімі тәріпінен ісілеп шығылған бәрсе режелердің жұмағы ретінде, хәнде режеден тысқарыда қаншадан қанша жұмыслар алып барылды. Міне осы жұмысылардың бәршесінің есабаты берілгеннен кейінгі, міне біздің сол Ташкенттегі басқармамыздың, хәнде Лума республикалық көлемде өткерілген бәрсе осы жиынлардағы бақалар, бұлардың бәршесі біздерге міне осындай мақтанышлы, жүдә бір табысылы нәтиже алып келді деп ойлаймын. Бұндан басқа да біздің хабарымыз бар, сол президентіміздің жасларға әтібар қаратуы, сол ахметлі 5 басламасы тикарында Өзбекистан манзаралары акциясы шөкімлестірілген октябрь айынан басылап, бұл акция шеңберінде де көплеген жас художниклер арқылы этюдларға шығып, арқылы картиналар жазбақта. Осы акция хақында толығырақ айтып өтсеңіз. Бұл акцияда тикарынан Өзбекистан бойынша табиатымыздың гөзалықларын, өзлерінің картиналарында сәулелендірген художниклердің минетлерін есапқа алып, олардың минетлерінің сараланғанынан Өзбекистан художниклері топламын жарату мақсетінде бұл акция жарияланды. Хам соның қатарында біздің Қарақалпақ художниклері де бұл акцияға қазіргі уақытта белсене қатынасып келмекте. Сол үш ай дауамында Қарақалпақстан Республикасының түрлі районларында, ауылдық жерлерінде табиатымыздың гөзалығын өзінің картиналарында сәулелендіріп келінді. Хам осы ісілген минетлерімізді Ташкентте Бади Академия топ артта көріп шығылды. Хам біздерге ең жақсы бөлім номинациясыменен бірге осы акциядағы ең белсенді қатынасқан бөлім ретінде де міндетдаршылық білдірілді. Хам бұл міндетдаршылық біздерге осы жылғы ісілеп атырған минетлерімізге үлкен бір қуаныш бағышлады. Осының тикарында 2020 жылдан бұл акцияға художниклеріміз белсене қатынасып, бұндан да зор нәтижелерді қолға кіргіземіз деп ойлаймыз. Бұндан тысқары әйне осы акция қатынасушылары болған художниклердің картиналарынан ібарат көргізбе шөлкемлестіріліп атырыпты. Бұл көргізбе Ташкент қаласында осы январь айында болып өтеді. Біздің художниклеріміз осы көргізбеге де қатынасу ұмканиятына ие. Хәмде осы көргізбеге қойылған картиналардан ібарат үлкен бір каталог жаратылады. Осы каталогдың аты да өзінің осы акцияның атамасыменен аталып кетеді, яғни Өзбекстан манзаралары деген атамаменен шығатын каталог. Міне біздер бәрше художниклерді соған шақырып атырып қазіргі уақытта. Бұл акцияда қайсы көріністер сәулеленген атап айтатын болса? Әлбетте біздің Қарақалпақ художниклерінің картиналары бәрше көргізбелерді бір өз алдына көрініске ие. Хәттеке біздер Ташкент қаласында болып атырған көргізбелерде, басқа уәлаятларда болып атырған көргізбелерге қатынасқанымызда, біздің художниклеріміздің ісілеген жұмысларының өз алдына көрініп тұрғанлығын, олардың реңлерінің өзгеше екенлігін, олардың бір көру қабілеті басқаша екен, қабыл ету қабілетінің басқаша екенлігін, хәмде әлбетте олардың тематикалық бағдарларының басқаша екенлігін тек қана біздер емес, хәмме оны көріп тұрыпты. Міне осы бағдарда атап өтуім керек, олардың бұл художниклердің бір өзгеше жағдайда біздің ұлыма суретлеу өнері 20-шы ғасырдың ярымынан басылып бір рәуаж алған болса, елеге шеккен бір өз алдына орны бар. Хәмде әрбір көргізбеде мәйлі жас художник болсын, мәйлі ұстаз художник болсын, олардың жұмысларының өз алдына тамаша көйлері бар екенлігін сезініп отырмыз. Біздің бөліміміз һәм дөретушілік жәмәтіміз үшін жүдә бір не дейміз, табысылы келген жыл болды деп айтсақ болады. Бұл жылда көплеген фестивалдар, халықаралық пленерлер, таңлаулар болып өтіп, осылардың бәрінде сол өнерменттеріміз, художниклеріміз белсене қатынасып, белгілі орынларды иеліп, біздер үшін үлкен бір жетіскерліклерді қолға кіргізіп келді. Енді атап айтатұғын болсақ, қазіргі уақытта мемлекетіміз тарапынан тыныштықтың, рауаждаудың бір белгісі сипатында халықтың мәдени дем алуы бойынша фестивалдар, кеуіл көтеретұғын бір тәдбірлердің көп өткеріліп атқалын алып қарасақ болады. Август айындағы Марғұлан шахрында болған
Өнерментлер халқаралық фестивалында біздің художниклеріміз һәм бізге ағза болған өнерментлер белсене қатынасып, дипломлар, сертификатлар менен сыйлықланып келінді. Әмелге асырылып атырған бұндай іс-лаждардан тысқары біздің художниклеріміз шетел сапарларында да, дөрі-түршілік сапарларында болып келді. Атап айтатығын болсақ, Өзбекстан көркемөнер академиясы хақиқи ағзасы академик Қарақалпақстан халық художнигі Сәрсенбайға Байбосынов міне Түркия республикасына қарасылы Кипр қаласында дөрі-түршілік сапарда болып қайтты. Ол жақтан біздерге ұсыныс түсіп, дөрі-түршілік сапарға кетті, һәм ол жерде өзінің жұмысларын істеп көргізбесін Кипр қаласында жеке көргізбесін шөлкеместірді. Бұлам үлкен біздердің жетіскерлігіміз деп айтсақ болады. Тағы бір жетіскерлігіміз, мемлекетіміз ғаресізлігін белгілеу арапасындағы ең ұлы, ең әзіз көрік таңлауында біздің художнигіміз Ажниязаға Құдай бергеніп, ең жақсы художник номинациясы жеңімпазын қолға кіргізді. Бұлар әлбетте 2019 жыл Өзбекстан көркемөнер академиясы Қарақалпақстан бөлімі үшін жүдә бір қызғын минетке бай, соның менен қатар табысларға толы жыл болды деп айтсақ болады деген. Дөрі-түршілігіңізде тасқын табыслар тілейміз. Уақытыңызды ажыратып, студиямызда мейман болғаныңыз үшін миннетдарлық білдіреміз. Рахмет. Инсанда жақсы ниет, арзу үмітлерінің шегі болмайды. Бұл пазилетлер бізді бар құлла алға қарай талпындырып, ұсы арзуларымыз үмітлеріміздің орынлануы үшін әрекетке қарай талпындырады. Солай екен, бізде сіздің жақсы ниет ойларыңыз әмелге асуына тілектілесілігімізді білдірмекшіміз. Әлбетте, бүгінгі күн бәршеңізге табысылы болсын, күніңіз жақсы демлерге, әжайып мәуірлерге толы болсын. Мен осында ең жақсы тілектілерменен көрсетуімізді жұмақлаймыз, және эфир арқалы көріскенше, саламат болың. Аман болыңыз, әзізлер.